Қазір осы сәтте сіздің тамырыңызда бір процесс жүріп жатыр. Сіз оны сезбейсіз, ауырмайды, белгі бермейді. Бірақ ол жылдар бойы үнсіз тамырларыңыздың ішкі қабырғасына жабысып, жинала береді. Оның аты холестерин бляшкасы деп аталады. Дүниежүзілік деректер бойынша жүрек инфарктісінің 85% осы бляшканың тамырда бітеуінен болады. Қазақстанда жүрек тамыр аурулары өлімнің нөмірі бірінші себебі. Бірақ ең ауыр жайт, осы адамдардың жартысы инфарктіге дейін холестерин жоғары екенін білмеген. Бүгін мен сізге соны айтамын. Бұрын ешкім осылай айтып бермеген. Тек дәрілер емес, тек диета емес, толық шындық дәрігер ретінде. Сәлеметсіздер ме? Дана мен денсаулыққа көрермендері. Мен Суханберлиева Дана Асқарқызы, жалпы тәжірибелік дәрігермін. Бүгінгі видеом ерекше формат түрінде болады. Яғни мен сізге холестерин туралы тек ет жеме, май жеме деп айтпаймын. Дәрігер ретінде сізге тағам светофоры, яғни қандай тағам холестеринді арттырады, қайсысы түсіреді, нақты тізімді айтып беретін боламын. Және де дәрісіз түсірудің 7 ғылыми жолын айтамын. Одан бөлек дәрілік емдерді айтып кетемін, яғни қашан қажет, қашан қажет емес, дәрігердің жалпы шын пікірін айтамын. Одан бөлек соңынан 7 күндік сынақ, яғни видео соңында нақты сіздің іс-қимыл жоспарыңызды толықтай айтып кететін боламын. Бір маңызды сұрақ, сіздің соңғы рет холестерин тапсырғаныңыз қашан болды? Егер 1 жылдан астам болса, бүгінгі видео сіз үшін. Дайын болсаңыз бастайық. Алдымен негізгісін түсініп алайық. Холестерин туралы көп адам жалпы жаман зат деп ойлайды. Бұл қате пікір десем болады. Дәрігер ретінде ашық айтамын, холестерин бұл біздің денемізге керек. Ол бізде жасуша қабырғасын құрайды, D витаминін өндіреді, жыныс гормондарын жасайды, яғни эстроген, тестостерон деген гормондарды өндіруге қатысады. Одан бөлек өттің негізі болады, 4-ші қасиеті. Мәселе оның артық болуы және қандай түрінің артуында. Енді LDL-ді елестетіңіз, тамырлар бойымен жүретін жүк машинасы деп. Ол холестеринді бауырдан жасушаларға апарады. Ол жақсы жұмыс, бірақ жүк тым көп болып кетсе, машина жолда тұрып қалады, тамыр қабырғасына жабысады, бляшка пайда болады. Жалпы қалыпты нормасы 3 миллимоль литрден төмен болуы керек. Жүрек ауруы барларда 1,8 миллимоль литрден төмен болғаны дұрыс. Енді HDL деп ағылшынша жазылады. Бұл керісінше, бұл тамырлардан артық холестеринді жинап, бауырға қайтаратын тазалаушы машина. HDL неғұрлым жоғары болса, жүрек соғұрлым қауіпсіз. Нормасы ерлерде 1 миллимоль литрден жоғары, әйелдерде 1,2 миллимоль литрден жоғары. Үшінші триглицеридтер, үшінші қауіп десем болады. Бұл артық қанттан, ақ нан мен алкогольден пайда болатын май. HDL-ді азайтып, LDL-ді арттырады. Жиі ұмытылады, бірақ инфаркт қаупінде маңызды рөл атқарады. Ендеше жоғары LDL тамырда не жасайды? Дәрігер ретінде нақты айтамын. Бірінші кезең, бляшка жинала бастайды. Егер тығыздығы төмен липопротеидтер артық болса, тамыр қабырғасына жабысады, денеміз оны жат дене деп санап, қабыну реакциясы басталады. Бляшка өседі. Екінші кезең, тамыр тарылады. Бляшка тамырдың ішін тарылтады, жүрекке, миға баратын қан аз болады, нәтижесінде стенокардия, яғни біздің кеуде жүрек тұсымыздың ауырсынуы, аяқ ауруы, есте сақтау нашарлауы дамиды. Үшінші кезең, бляшка жарылады. Ең қауіпті сәт десем болады. Бляшка жарылса, қан ұйып, тамырды толық бітеп тастайды. Миға бітесе инсульт дамиды, жүректі бітетін болса инфаркт дамиды. Маңызды, холестерин жоғары болса ауырмайды. Осыдан жасырын жау деп аталады ол. Тек анализ арқылы ғана біз оны біле аламыз. Енді қашан анализ тапсыру керек? 40 жастан кейін жылына 1 рет. Қан қысымыңыз жоғары болатын болса, жылына 2 рет. Отбасында инфаркт болса, 35 жастан бастап холестеринге анализ тапсырсаңыз болады.
Қымбатты көрермендер, бір сәт тоқтап өтейін. Егер сіздің анализде тығыздығы төмен липопротеиндер жоғары болса, немесе бүгін алғаш рет осы туралы ойлансаңыз, жалғыз шешім қабылдамаңыз. Мен онлайн консультация өткіземін. Сіздің нақты анализіңізді қарап, жеке нұсқаулықтар беремін. Қандай тағамды жеу керек, қандай дәрі қажет пе, қай маманға бару керек, бәрін бірге анықтаймыз. Консультация құны 3500 теңге. Байланыс нөмірім осы видеоның сипаттамасында. Сондай-ақ Instagram парақшама тіркеліп алыңыздар. Ол жерде жүрек, холестерин, қан қысымы туралы күнделікті пайдалы ақпаратпен бөлісіп отырамын. Сілтеме де сипаттамада. Ал енді ең күтілген бөлімге кетейік. Ендеше ең практикалық бөлім. Мен сізге дәрігер ретінде тағамдарға светофор бағасын беремін. Жазып алыңыз, немесе экранда скриншот жасаңыз. Қызыл, мүмкіндігінше азайтыңыз. Бұлар тығыздығы төмен липопротеиндерді арттырады. Оларға трансмайлар, маргарин, кондитерлік майлар, фастфуд картопкасы, чипс, крекер бұл ең қауіпті майлар. Аздаған мөлшерде бізде тығыздығы төмен липопротеиндерді арттырып жібереді. Одан кейінгі ішкі мүшелер, оларға бауыр, ми, бүйрек, олар холестерин мөлшері жоғарылатады, яғни бізде 100 грамм бауырда 270 миллиграмм холестерин болады. Тері мен майлы еттер, шошқа майы бола ма, немесе тауықтың терісі бола, майлы сиыр еті, олардың барлығы кіреді. Және клегей және майлы ірімшіктер, сливки деп айтсам болады, 30%-дан жоғары майлы өнімдер және ақ нан, ақ күріш, қант, триглицеридтерді арттырады, тығыздығы жоғары липопротеиндердің санын азайтып жібереді. Екінші топ сары топтар, бұлардың мөлшерін сақтаңыз, орташа мөлшерде қолдансаңыздар болады, аптасына 2-3 рет қана. Оларға жұмыртқаның сарысы аптасына 3-4 данадан аспасын, штуктан. Ақуызы шексіз желіне береді. Одан кейін теңіз өнімдері, креветка, кальмар, бұлардың құрамында холестерин бар, бірақ омега-3 те бар. Үшінші қызыл ет. Аптасына 1-2 рет 150 граммнан аспасын майсыз бөлігін қолдану керек. Және төртінші майлы сүт өнімдері, оларға кефир, йогурттар кіреді, проценті 2,5-нан асырмау ішуге болады. Енді жасыл өнімдерге еркін жей берсеңіз болады. Олар тығыздығы төмен липопротеиндерді түсіріп, тығыздығы жоғары липопротеиндердің санын арттырады. Оларға сұлы жармасы құрамында бета-глюкон бар, холестеринді ішекке байлайды, шығарып жібереді. Таңертеңгі 40 грамм сұлы біздегі тығыздығы төмен липопротеиндердің санын 5-10%-ға азайтады. Авокадо, бір күнде жарты авокадо қолдансаңыз болады. Бұл ғылыми дәлелденген. Үшінші, зәйтүн майы, күнде 2 ас қасық. Зәйтүн майы күніне 2 ас қасық қолдануға болады. Жалпы бұл басқа майлардың орнына зәйтүн май қолдану жақсы көмектеседі. Және жаңғақтар күніне 30 грамм, яғни омега-3 пен фитостерин бар құрамында, бұл тамырды тазартады. Және төртінші майлы балық, оларға лосось, скумбрия, сардина аптасына 2 рет жеуге болады. Олардың құрамында омега-3 бар, және бұл тығыздығы жоғары липопротеиндердің ең жақын достары. Және келесі өнім бұл жасымық, бұршақ, бұршақ тұқымдастар. Олардың құрамында фитостерин мен клетчатка бізде холестеринді сіңіруді блоктайды. Келесі қызанақ, сәбіз, баклажан, олардың құрамындағы ликопин мен антиоксиданттар тамырды қорғайды. Одан кейінгі цитрус жемістері, оларға лимон, апельсин, грейпфруттың құрамындағы пектин холестеринді байлайды. Тағамнан тыс холестеринді жалпы 7 жолмен, дәлелденген жолмен түсіруімізге болады. Оларды айта кетейін. Бірінші, омега-3 қоспасы, балық майы бізде тығыздығы төмен липопротеиндерді азайтпайды, бірақ та триглицеридтерді 20-30%-ға дейін төмендетеді. Тығыздығы жоғары липопротеиндерді арттырады. Күніне 1-2 грамм омега қолдануға болады. Дәріханада омега-3, рыбы, жир, омега-бит деген сияқты түрлері кездеседі. Нұсқаулықты оқып қолдансаңыздар болады. Екінші, сарымсақ. Алицин бізде тығыздығы төмен липопротеиндердің санын 10-15%-ға дейін азайтады. Күніне 1-2 сарымсақ, шикі таңертең аш қарынға бұл ең тиімді, немесе сарымсақ экстракты капсуласын қолдануға болады. Үшінші, зығыр тұқымы
льняное семя деп аталады. Лигнан мен омега 3 бізде тығыздығы төмен липопротеидтер мен триглицеридтердің санын азайтады. Күніне 2 ас қасық ұнтақталған түрде сорпаға, жармаға қоссаңыз болады. Тұтас жесеңіз сіңбей қалады. Лучше тамаққа қосып жеген дұрысырақ. Төртінші зат бұл клетчатка мөлшерін арттыруымыз керек. Яғни еритін клетчатка шекте холестеринмен байланысып, оны сіңіруге жол бермейді. Мақсатымыз жалпы тәулігіне 25-30 граммдай клетчатка, оларға бізде жаңа айтып кеткен суы кіреді, жасымықтар кіреді, жемістің қабықтары кіреді, жасыл өнімдер кіреді. Және бесінші айта кететін жағдай бұл физикалық белсенділік. Аптасына 150 минут орташа белсенділікте жаяу, серуен, жүзу, велосипед айдау сияқты шаруалар бізде тығыздығы жоғары липопротеидтердің санын 5-10%-ға дейін көбейтеді. Және де отырықшы өмір біздегі тығыздығы жоғары липопротеидтердің ең басты жауы болып табылады. Алтыншы, темекіден бас тарту керек. Яғни темекі біздегі тығыздығы жоғары, яғни жақсы холестериннің санын азайтып жібереді. Темекіні тастаған адамдарда 3 ай ішінде жалпы тығыздығы жоғары липопротеидтердің саны қалыпқа келе бастайды. Бұл дәрі ішкеннен гөрі тезірек әсер береді. Және жетінші, салмақты реттеу. Артық салмақтың 5-10%-ын жоғалту біздегі тығыздығы жоғары жақсы холестериндерді арттырады. Диета, серуен бұл ең күшті комбинация деп айтсам болады. Дәрігер ретінде ашық айтамын, кейбір жағдайда бізде дәрісіз жол жеткіліксіз болып табылады. Дәрі міндетті болатын жағдайлар болады. Енді тығыздығы жоғары липопротеидтердің саны тығыздығы төмен липопротеидтердің саны 4-9 миллимол литрден жоғары болса, жүрек инфаркті немесе инсульт болған болса, диабет немесе жоғары қан қысымы бар болса, одан бөлек плюс тығыздығы төмен липопротеидтер 2-6 миллимол литрдан жоғары болса, 3 айлық диета мен жаттығудан нәтиже болмаса, онда біз дәрі ішеміз. Оларға статиндер кіреді. Яғни розовостатин, аторвастатин дүниежүзінде ең зерттелген дәрілердің бірі. Бұл жалпы тығыздығы төмен липопротеидтердің санын 30-50%-ға дейін азайтады. Қауіпсіздігі ғылыми дәлелденген, бірақ өз бетіңізше ішпеңіз, оны дәріге тағайындау керек және жүйелі бақылауда ұстау керек. Статин ішкіңіз келмесе, онда эзотимиб, қосымша препараттар бар. Оларды дәрігерге айтыңыз, шешімін айтып береді. Ендеше бүгінгі ең ерекше бөлім, мен сізге жалпы 7 күндік сынақ ұсынамын. Комментарийге мен қабылдаймын деп жазыңыз, содан кейін бастай беріңіз. Бірінші күн анализ тапсырыңыз, немесе ескі нәтижені тексеріңіз. Екінші күнге таңертеңгі сұлы жармасын плюс омега 2 граммын ішіп бастаңыз. Үшінші күн тізімнен бір қызыл тағамды алып бастаңыз. Төртінші күн 30 минут серуен кешке қарай жасаңыз. Бесінші күн аш қарынға бір тіс сарымсақ жеп бастаңыз. Алтыншы күніңізде 2 ас қасық зығыр тұқымын тағамға қосыңыз. Жетінші күн нәтижені комментарийға бір апталық нәтижеңізді бөлісіп кетіңіз. 7 күн бұл кішкентай қадам, бірақ бұл сіздің тамырыңыздың болашағы десем болады. Видеоның басында тамыр ішіндегі үнсіз процесс туралы сіздерге айтып кеттім. Бүгін сіз сол процесті тоқтата аласыз. Бір стакан сорпаны сұлымен, бір серуенмен, бір анализбен деген секілді. Холестерин бұл өзін білдірмейді, бірақ сіз білесіз бүгіннен бастап осы видеодан кейін. Енді бүгін біз холестериннің жақсы, жаман айырмашылығын білдік. Тамырда не болатынын түсіндік, тағам светофорын алдық, дәрісіз 7 жолды үйрендік, қашан дәрі қажет екенін білдік. 7 күндік сынаққа қосылдық. Жеке анализіңізді бірге қарастырып, нақты жол картасын жасағыңыз келсе, маған онлайн консультацияға жазылыңыз. Консультация құны 3500 теңге, байланыс нөмірім сипаттамада. Инстаграм парақшама да қосымша тіркеліп алыңыздар. Онда жүрек, холестерин, қан қысымы туралы күнделікті ақпараттарды жариялап отырамын. Бүгінгі видео пайдалы болды деп ойласаңыз, лайк басып кетіңіз, каналға жазылып кетіңіз және осы видеоны жүрек ауыратын немесе холестерині жоғары туысыңызға жіберіп қойыңыз. Сау болыңыздар, денсаулық бәрінен де қымбат.